Екі сымбатты жігіттің айқасы екен ғой. Қане-қане, былай тұрыңдар. Ол кезде мен Сүңдананды да бірінші рет көрім. Ол кезде де қазіргідей семізет. Осы жылдар ішінде ол үшеуміздің арамыздағы бірден бір көп өзгермегені. Оның ең үлкен өзгерісі екі қыздың әкесі болған. Ол кезде ешқайсымыз 10 шақты жылдан кейін біздің достығымыз осылайша бәсекелестік арқылы басталып, әрі жалғасатынын тіпті ойламаған едік. Досым, Сүншәң деген кім? Естімеген екенбіз. Солтүстік айналма жолы орта мектебін естіген бе едің? Солтүстік айналма жолы орта мектебі төбелеске мықты сияқты, баскетболға мықты деп естіп көрмеппін. Спортта немен бәсекелеседі? Дененің физикалық дайындығы, күш-қуаты. Сен мына дайындықты көрдің бе? Көрдің бе мына дайындықты? Қазірдің өзінде осылай болғанда, онда майданға шыққанда қандай болады? Меніңше бұл жолғы ғаламдық бәсекелесте Сүншәңнің жеңу ықтималдығы жоғары. Жарайды, мен Сүншәңға тіктім. Мен де тіктім. Мен де тігейін. Жақсы. Қолдарыңды қойыңдар. Қолдарыңды қойыңдар. Мен де тігем. Мен де тігем. Жөндеріңді анықтап жазыңдар. Ат жөндеріңді анықтап жазыңдар. Тездетіңдер. Қазір басталады. Тез-тез қол қойыңдар. Уақытында қай сыныпта? Жақсы, тездет. Дұрыс, дұрыс. Лео, есіңді жидың ба? Су. А? Су ішем. Су. Су. Кешірші, Лео, бәрі менің қателігімнен болды. Шаным, менде ештеңе болған жоқ. Ер азамат қазғанта жарақат не болар дейсің? Оны айтпағанның өзінде қыз бала үшін ғой. Сондықтан уайымдама. Лео? Шеше? Устаз? Ой, пырмай-ай, қалайша бұлай жараланып жүрсің. Бұған не болды? Барлығы менің кесірімнен болды. Жоқ, өзімнен болды. Мұның Шәншәнмен қатысы жоқ. Сыртқы жарақат қой, 2-3 күннен кейін жазылып кетеді. Сенің бұл түріңді көріп, апайыңның жүрегі ауырып отыр. Сенің қасыңда не қарайласатын адам да жоқ. Бұл... Шеше, мен бір-екі күн демалам. Леоға қарайласам. Керек емес, Шәншән. Маған ештеңе болған жоқ. Шынмен. Сен үндемей қой. Лео, саған Шәншән келіп қарайлассын. Бұлай болғанда мен де алаңсыз болам. Тұзды болып кетіпті. Тағамдарыңыздан тұз татып. Оқаш жоқ, оқаш жоқ. Сәл күте тұрыңыздар. Мянтияо, кел. Қазір. Тез-тез балықты ауламай қойымнан аспазға алып бар. Иә. Yeah. Тұзды тым артық қоспасын. Қайта қуыртып алып. Жарайды. Сіздерге қайта қуырып алып келеді. Кешіріңіздер. Сәл күте тұрыңыздар. Жарайды. Оқасы жоқ. Сізге басқа тағамдарыңызды алып келеді. Айып етпеңіздер. Ей, шай құйып беріңдер. Ана кім, бері келші, шай құйып алып кел. Құрмаштың дәмі қалай? Жаман емес екен. Жарайды, асықпай алыңыздар. Иә, жақсы, жақсы. Қызыл шырақтан солға қарай. Иә, иә, бұрылып, бұрылып жарайды. Сәлден соң жетеді. Жарайды, жақсы. Сау бол, сау бол. Бір сыртқа тапсырыс. Қазір сырттың тапсырысы жаман емес. Ай, данан, сен дәмхананың ішкі сыртқы жұмысына бірдей жүгіріп жүрсің. Тамағыңда, ұйқыңда дұрыс болып жүрген жоқ. Қарашы, жүдеп те кетіпсің. Мен жүдеп қалыппын ба? Әке, болды. Кеште үйге қайты. Мен арнаулы саған сиыр еті қуырмашын істеп сені күтейін. Әке, менің тамағымнан өтпейді. Мен үйге қайтуды ойласам болды, Шәутеңнің әнеугінгі айтқандары есіме түседі. Оны қайтесіз, әке? Данан, Шәутең ол күні айтқаны тек бала үшін алаңдағаны. Өзің ойлап қарашы, адам ашуланғанда не демейді, оны көңіліңе алма. Әй. Сендердің отасқандарыңа қанша жыл болды? Шәутеңнің мінезін әлі білмейсің бе? Ол басқа емес, баласына қатысты іске келгенде бетің жүзің демейді. Шәутеңнің шешесі де солай. Аналы балалы екеуі бір-біріне сондай тартқан. Әке, Шәутең бала үшін ашу шақырғанын мен түсінем. Бірақ ол да менің жағдайымды түсінуі керек қой. Айтыңшы, қазіргі дәмхананың жағдайы қалай? Өзіңіз білесіз, Сүншәңға мен сенім артпаймын.
Бұл араның ішкі сыртқы жұмыстарына бәріне өзім жүгірем. Әке, мен тек үйге қайтып, жақсылап демалғым келеді. Ал ол маған анандай қылық көрсетеді. Үйге қайтуды ойласам болды, көңілім құлазиды әке. Мен Шәутенге айтып қойдым. Менің де демалғым келеді. Сізге өтірік айтқаным емес, мына белім қалай қисайсам да солай илгел тұр, қатты ауырып тұр. Бірақ та мен бар жиғанымды осы дәмханаға салдым. Мен тіпті кеткен шығынның орны қашан толарында білмеймін. Оның үстіне балада күннен күнге есейіп келеді, келер жылы лалы мектепке барады. Кішкенесі ол да 2 жылдан кейін балабақшаға барады. Ақша суша шашылғалы тұр. Мен осы 1-2 жылда денсаулығым жақсы, күш-қуатым барда көбірек ақша тауып алып, 1-2 жылдан кейін шынымен шаршап қалсам, ақшаны қалай табарымды білмеймін. Балай болсын, не жағдай болса да үйге бар басықпай сөйлесіңдер. Сен де бұл арада тұра бермейтін шығарсың. Олай істемеймін ғой, бірақ тағы 1-2 күнге осында болсам, Шәутеңнің ашуы тарқаған соң көрерміз. Айтпақшы әке, ана жың деген аспаз және келмей қалды ма? Солай істеп пе? Нанаға алтын үстелдің есебін жасаңыз. Иә. Әке, оған және телефон соғыңыз. Сіз оған ертең менің онымен сөйлескім келетінін айтыңыз. Жарайды. Иә, алтын үстел. Әке! Қолынам сол. Мені сағындың ба? Әке, бүгін мені қалайша сіз алуға келдіңіз? Сөзсіз солай болады ғой. Әкең әр күні келіп сені алып тұрады. Шешеңнің жақынан берге көңіл күйі қалай? Өзіңіз қараңыз. Ауды, шешең қасына кел. Не ғой, мен екеуіңе біраз заттар алған едім. Машинаның ішінде, қазір әкелейін. Керек емес, Сочи. Бұдан кейін Ауды екеуміздің ісімізге сен араласпай-ақ қой. Және бүгінен бастап оны мектептен мен алып қайтамын. Керек емес. Екеуміздің ісімізге баланы араластырмай қойсаң бола ма? Құжатта барлығы анық жазылған. Ауды, жүр. Шеше.我们说了太久，抱怨着人生的一无所有，总觉得自己能承受，却一次又一次的让你又牵着我们走。曾经那份快乐，悄悄地被香烟的味道带走，忘了放过几次手。 也忘记毁了几次痛，握着手中的尊严，却早知已将幸福送走。直到春烟已老旧，或许才明白你我并未看透，像是条河流，勇往直前却看不到尽头。 该走的都走了，该留的却已各没留下。等候，我无意跟着你走，换来的却是多余的忧愁。或许是人生过了头，才明白爱情不过是两个人的所求。 像是条河流，勇往直前却看不到尽头。该走的都走了，该留的却已各没留下。等候，我无意跟着你走，换来的却是多余的忧愁。或许是人生过了头。 才明白，自由不过是两个人的所求。
生只是点点头，也或许在人潮之后看见我为你停留。Эй, Басеке, сіз жылдық демалыс алған жоқ бедіңіз? Ия, сон айтам, неге және бір-екі күн демалып қайтпадыңыз? Бізді сағындыңыз ба? Қанша дегенмен бастық жақсы ғой, қараңшы, Шәншәнді бізді сағынбайды. Кім білсін, оның қайда қыдырып жүрген? Басеке, қайтып келдіңіз бе? Менің кеңсемді реттей сал. Ия. Мен Лияң меңгерушіге жұмыстарды баяндап шығайын. Жарайды. Басеке? Ия. Байвай азық-түлік серіктігінен мәселе шықты. Біреулер олардың өнімінен тараққан байқап қалыпты. Қазір ғаламтор бетінде қаптаған суреттер айғай-шу болып жатыр. Сатылым көлемінде әсер бар ма? 8%-ға түсіп кетті және де төмен түседі деп есептейміз. Егер де олардың азық-түлігінде шынымен мәселе табылса, онда жалпы тексеру алып барады. Қарыз қайтаруды айтпағанда құлдырау басталып кетуі де мүмкін. Бұл қарызға Шәншән жауап деді ғой. Иә, бірақ қазір біздің қолымыздан келер ештеме жоқ, тек тексеріс нәтижесін күтеміз. Басеке. Ғаламтор бетінде суреттер бар ма? Бар, көп суреттері бар екен. Мен олардың өнімдерін ұнатып жейтімін, бірақ қазір мынандай жағдайда сатып алудан қорқып қалдым. Жеп отырғанда шынымен тараққан шықса, қараңызшы, қараңызшы. Неткен жеркенішті, қараңызшы, өте жеркенішті. Сүймен керуші, мен сенің не сенің жұмысына бола келгеніңді білемін. Сен алаңдама. Су директор, жалы ерен базары барлық маусымдық тапсырысты қайтармақшы. Жақсы, түсіндім. Бірақ әлде оларға 18-19 екі күнгі сатылымның бейне жазбасын тексеруін өтініңдер. Сен сатылым есебін тексеріп жатырсың ба? Иә, мен тез арада анық-қанығын тексеріп шығам. Анық-қанығын? Біздің байвыйдың қорабы ежелден өзіміз істеп келеміз. Әрі барлығы микробсызданған ортадан қорапталынады. Қаншама жыл азық-түлікпен айналысып келем. Мен азық-түлік қауіпсіздігінің маңыздылығын білемін. Сіздің ғаламтор бетіндегі бұл хабарламалар шындыққа жанаспай ма? Солай күмәнданам. Біздің байвы азық-түлігі ежелден жақсатқа ие. Әрі мен бейне жазбаны қайталап көрдім. Қателік кету мүмкін емес. Мен бәсекелестерімнен күдіктенем. Әдей біздің байвыны қаралау үшін пайдаланған әдісі. Ендеше сіз мәлімдеу үшін анықтай алдыңыз ба? Бетпе-бет сөйлесіп көрдіңіз бе? Әрине тексердік. Ол ғаламтор орталығының IP адресі екен. Сүймен керуші, сен алаңдама. Біз бәнкенің қарызын сөзсіз кешіктірмейміз. Маған біраз уақыт бер. Мен бұл істің анық-қанығын тексерейін. Шәуе, маған көмектесіп бір істі анықтасып жіберші. Кешетінде мен мына суретті мұқият қарап көрдім. Толық сыртқы қорабында қатпарлар мен жарықтың көлеңкесі көрінеді. Тек тараққан тұрған жерінде жоқ екен. Үлкейтіп қарағанда тараққанның шет жағы бұлыңғырланып кетеді. Меніңше бұл сурет компьютермен құрастырған. Жалған сурет пе деп күдіктеніп тұрмын. Рахмет саған, сүймен керуші. Мен әлдеқашан нақты дәлел тауып қойдым. Бұл сурет шынымен де компьютермен құрастырылған екен. Оның үстіне мәлімдеу үшін де тауып алдық. Ол бір ғаламтор алаяғы екен. Ежелден осылай жалған мәліметтер арқылы ғаламторда басқалардың назарына аударады екен. Сол арқылы өзінің танымалдылығын арттырады. Біз әлдеқашан қоғам қауіпсіздік орындарына мәлімдедік. Қоғам қауіпсіздік мекемесі бұл істі тексеруді бастады. Бекерді ауыртқан екенбіз. Су директор, біз дер кезінде нақты әділ мәліметтер жариялап жіберсек, кәсіпорынның абыройы қайта орнына келетініне күмәнданбаймын. Сүймен керуші, бұл істі тексеру сенің қызмет көлеміңде емес екен жақсы білем. Бірақ мен шын ниетіммен саған алғыс айтам. Шын мен айналысатын жұмыс емес. Менің бір досым кішкентайынан сіздердің өнімді жегенді жақсы көреді. Бұл да менің ол үшін істеген жақсылығым болсын. Әзілдеймін. Жең-жең. Жең-жең. А, келдің бе? Иә. Сен әурелейтін болды ма, ана Сүйіншанға бересірші. Жарайды. Ол мұны алмай жүр. Ажырасу құжаты? Не болды екеуіңе?
Sen neye bulay tamdanasın? Sönçen sağın aytkan jok ba? Jok, men ek kim bolduğunu körmedim. Sen erteme keşpe ayt ör bilesin. Mağam kömektesip mınanı Sönçen'a beri sal. Ay, jejim, bolmayın. Sen bulay sabırsızlık tanıtpa. Men Sönçen'de jaksı bilem. Şın mende oyunpaz, bırak o'nun sağan degen sezimimiz bärimiz jaksı bilemiz. Sendердің балаларың да бар. Аутын ойла. Мен бәрін білем. Бірақ бұл жолы оныкі шынай сияқты. Кімге шынай сияқты? Білмеймін. Білгім де келмейді. Оған өз еркімен неке жүзігін шештірген адам. Араларыңда түсінбеушілік болып қалып жүрмесін. Кезі келгенде өкініп қалмаңдар. Мен Сончаңның үстінен бірнеше рет бір түстегі Исоның есін ескедім. Сосын оның жан қалтасындағы екі дана кино білетін және бір ғашықтың хатын тауып алдым. Қазір неке жүзігінде тағып жүрген жоқ. Қалайша түсінспекшілік болады. Мен онымен жолығайын. Керек емес, сейшім. Ол екеуміздің қатынасымыз осылай болсын. Уақыт шығарып, Шаншанға көбірек серік бол. Шен-шен екеумізде айрылысып кеттік. Мырза, сізге қандай түрдегі белесебет қажет? Мен сізге көрсетейін. Маған 7-8 жасар балаларға арналғаны. 7-8 жасар дейсіз бе? Сізше мына үлгі қалай? Жеңіл, мінуге оңай. Кішкентай балалар мінсе де қауіпсіз. Бұл басқа жоғарғы санаттағы түрлері бар ма? Танымал маркадағы болса да. Сіз жоғары санаттағы дейсіз бе? Болмаса мынаны қарап көріңіз. Мына екі түрдегісі қалай? Мене, мынауың болады, осындай түрдегі болса. Мынау қанша тұрады? Мына үлгісі 11800 юань тұрады. Велосипед 11800? 11800. Сіздер асықпайдан татыңыздар. Ой, екі кісі, ішке кіріңіздер, ішке. Абайлап жүріңіз, жолдарыңыз болсын. Қош келдіңіздер. Келіп тұрыңыздар. Рахмет, рахмет. Не деген сүйкімді бала, келіңіз, отырыңыздар. Сәлеметсіз бе, ағай де? Сәлеметсіз бе, ағай? Қара шақылсын, сәлеметсің бе? Қолыным шаршадың ба? Әй, Шәуен. Иә. Тапсыр сал. Қолыным не жегің келеді? Қуырылған сиыр еті. О, қуырылған сиыр еті. Қуырылған сиыр еті. Және басқа шыққанда ет тағам? Қуырылған ет, қақталған ет. Жарайды, жарайды. Қайнатылған ет, піскен ет. Әй, тек ет жеуді ғана жақсы көреді. Баланың өсіп жатқан кезі, көбірек жегені жақсы, маған тартқан ғой. Және не жегің келеді? Айта ғой. Қане? Әй, жетеден де. Осының өзін жеп тауса алмаймыз. Тезірек дайындасын. Жақсы, жарайды. Жақсы. Әй, Шәуен, аспазға айт, тұзды азырақ салсын. Бара бер. Жарайды. Бәріне көңіл бөледі екен. Әрине, әрине. Әй, балам, шешеңнен естен бүгін сені сондай батыл болды дейме, солай ма? Солай. Аа, қайтып батыл болып жүрсің? Әкең айта ғой, қалай батыл болдың? Әкең айтшы, қалай батыл болдың? Жыламадым. Айта ғой. Жыламадым? Неге жыламадың? Укол салғанда жыламадың ба, солай ма? Иә. Сол себепті бүгін әкең қанша шаршаса да, сенімен бірге болады. Содан сені ойнатамын, сыйлықтар алып беремін. Жарай ма? Шеше, түсімде әкемді көрдім. Әлі ұйықтамағансың ба? Оянып кеттің ба? Келе ғой.
Келі ғой. Айрылыспай ақ қойсаңдар болмай ма? Мен сендермен бірге болғым келеді. Кейбір болған істерге сенің сөзсіз бетпе-бет келуіңе тура келеді. Есейген соң түсінетін боласың балам. Мен әлде қашан есейдім ғой. Сендердің мәселелеріңнің бәрін түсінем. Қазір әкем қателік өткізді. Шешем оны кінәлайды. Шеше, әкеме және бір орай беріңізші, жарай ма? Әркімнің өзіндік шыдам шегі болады. Біреу сенің шыдам шегіңмен асырғанда, сенің оны қайта кешіруіне болмайды. Түсіндің бе? Бірақ мен әкемді сағындым. Вайси. Я, Сунчан, сен қазір қайдасың? Сен дереу әйелің серіктігіне кел. Жың-жыңға не болды? Жың-жыңның ыстығы асып жатыр. Тез кел. Дәрігер! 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 Науқастың ыстығы 39-да 7-ге жетіпті. Жедел өкпе қабынуды тудырған, қабынуды қайтаратын укол салып қойдық. Жарай, жарай, рахмет сізге. Өкпе қабынған. Ауыр жүрсің неге бір ауыз айтып қоймағансың? Маған ренжулі екеніңді білем. Аурудың аты ауру ғой. Ертерек келіп дәрігерге қаралғанда қызудан өкпен қабынбайтын еді. Бәйбіше, бұлай істесе қалай? Мен сенің мекемеңе барып, саған рұқсат сұрайын. Сен және бірнеше күн тынығып ал, жарай ма? Біз қазір ажырасқалы жүрміз. Мені олай атамай-ақ қойғаның жақсы болар. Жақсы. Жың-жың, басқа жұмыстары сен тәуір болғаннан кейін айтайық, жарай ма? Менің демалғым келеді. Қалай болды? Жың-жың менімен ажырасам дейді. Мен білем. Мынаны ол маған саған бер деген. Ажырасу арызы. Неге сөзсіз ажырасуымыз керек? Ана елгім. Қайдағы ел? Иіссуы, кино билеті. Бір адам шығар енді, бар шығар. Менің оны мен ешқандай байланысым жоқ. Екеуміздің қызығушылығымыз ұқсас. Жарыс машинасын жақсы көреміз. Одан сырт ол маған осы жолғы жарысқа қатысуыма көмектесті. Онда неке жүзің қайда? Кепілге қойдым. Сен неке жүзіңді кепілге қойдың ба? Жоқ, бұл жолы мен дұрыс істемедім. Машинаны жасатуға ақша қажет болып қалды. Мұның бәріне сұңданан кінәлі. Ашуымды келтіреді. Дананың не қатысы бар? Әрине, оның қатысы бар. Болды, айтпай қояйын. Әйтеуір, ұрып өлтірсе де мен ажыраспайым.
Истық емес, дәмді екен. Бұл шешемнің арнаулы адам тауып қайнатқан сорпасы. Сенің ертерек сауығып кетуіңе пайдасы бар. Жарақаттанып қалу дегенде бір бақыт екен ғой. Қайдағын айтпа, жарақатының қаншалық ауыр екен білесің бе? Шынымды айтсам, осылай маған қарайласқаныңның бәрі де түсім сияқты. Сен жарақаттанғаныңды ойлағаның өте қорқынышты. Сен не қып келдің? Жүрші. Сен айтшы, қандай адам өзі? Танысқанымыздан бастап қазірге дейін, мен оған қалай қарадым? Орта мектеп оқып жүргенде, тапсырманың барлығын менен көшіреді. Оқуды бітіріп, бірінші айлығымды алғанда, менен қарыз алып, той суретіне түсті. Фың-жың-жың оны тексеріп қалғанда, мен амалын тауып, бір сылтауын табам. Мен бар жақсылығымды одан аямадым. Ат кекілін кессем деді. Жарайды? Кессін. Қаншалық дес, осылай істеуге боламыз. Бұл дәмхананы ашу идеясын басында үшеуміз шығарғанбыз. Ал шынымен ашылғаннан кейін барлығына жалғыз өзім жүгірем. Сені кінәламаймын. Сенің қолың тимейді, өзіңнің жұмысың көп түсінем. Бірақ анау неменеге жоқ. Демалыс тек машина айдау, қызғырқынға қырындау. Ол дәмханаға бір келгенде бізде мереке болғандай. Және дәмхананың мына екі аспазы, бас аспаз, мен шақырған ол тек қурмаштарды қуырады. Күнде қарбаластан мұрнына су жетпейді. Сауда жақсы кезде бәрі оның тамағына тапсырыс береді. Екінші аспаз Сүнчаң шақыртқан дәмді сорпасы дейді. Ал ол тамаққа бір айда бір үстел тапсырыс береді. Мен оны демалтып қоймаймын ғой. Жұмыс десең айлық аласың. Мен оған көп қақта дедім. Ал ол екі ауыз сөзге келмей маған жұдырғала жүгірді. Сол кезде Фың-жың-жыңнан телефон келіп қалды. Менің кінәм емес. Сол кезде ашудан жарылардай болып тұрған. Иә, менің аузым жеңіл, бірақ менің айтқанымның бәрі шындық. Мен айттым. Сүнчаң қазір дәмханада жоқ. Оның қайда екенін мен қайдан білейін? Ешкім де оның қайда жүргенін білмейді. Мен шындықты айттым. Бірақ ана неме кеште келіп, көп қақтайтын ыдысты бір теуіп құлатып құтырған ит сияқты артқа ас бөлменің қорыс қопасын шығарды. Аузына келгенін айтып, Фың-жың-жың, мен ажырасатын болды дейді. Кімді алдамақшы? Фың-жың-жың бұл жол шындап кіріскен екен. Ажырасу арызында дайындап қойыпты. Халық істеріне тапсыратын сияқты ма? Халық істеріне тапсыратын сияқты. Менің оны дәмханада жоқ деген бір ауыз сөзіме бола ол онымен ажырасқалы жатыр ма? Жоқ, ол сүмелекке сөзсіз басқа мәселе бар. Жоқ, Фың-жың-жыңге ұсталып қалған. Сөз жоқ. Фың-жың-жыңге ұсталып қалған. Бар мәселе сода. Шеше, жақсы болып қалдыңыз ба? Сен жанымда болсаң, шешең жақсы болып кетеді. Әкем бүгін қайтып келе ме? Сіз білмейсіз бе, жоқ әлде әкем келмей ме? Кел шауыда, көрпеге кіре ғой. Шешең сені құшақтап ұйықтамағалы көп болыпты, келе ғой. Altyazı M.K.
Қазіргі дәрежең қалайша данамен қарайлас болып қалған? Қазір Фың-Жың-Жың сенмен шындап келіп отыр. Енді менің алдымда данан деген сұмпайын айтпашы. Жың-Жыңмен ажырасар болсам, бәрде соның кесірінен. Мен жаңа дәмханаға барып қайттым. Онымен дос болғаныма өкінем, артымнан пышақ салды. Сонда да араласпай кетуге бола ма? Ол өзі келісті ғой, араласпауға. Араласпаса араласпайық. Кімнен кім қорқады? Мен қазір араласпайтынымыздың өзі кеш болды деп санаймын. Саған айтып қояйын, сен ойлашы оның қалай істегенін. Сенің әйеліңді таппайтын жоқ екен. Ол да өзіңнің кесірінен. Бірақ меніңше данам әдейі саған қас қылмайды. Қалайша әдейі қас қылмасын? Жың-Жыңға мәлім деп қойған жоқ па? Жың-Жың үлкен жарнагер шығар. Бірақ онда тұрған не бар? Соған болар. Онда сен барып ас үйді шақып кетіпсің ғой. Шақтым, қазір барып шақсам да артық емес. Және барып шағам. Мен үйіме де қайта алмай жүрмін. Маған ана дәмхананың не керегі бар? Әсілі мен дәмхананың жарнагерімін. Сен жаңа өзің дәмханаға барып қайтқан жоқсың ба? Қалыпты жұмыс жасап тұр. Ол әсте дәмхананы жаптырмайды. Оның үстіне мен сындырған кесе, табақ, қазан сияқтылар ол сөзсіз менің айлығымнан есептеп төлеп алады. Қашып құтыла алмаймын. Ол зиян шегіп қалып жүрмесін. Енші әубей үйленгелі жатыр. Күйеуі үйші ау? Бұл мүмкін емес. Мен сені білмейм бе? Мұна кейінсіңе қарап бірден байқадым. Банк карточкаңды жұмсап болғансың. Енді ақшаң жоқ болса, ақшасыз күн көр. Құр кеудеңді кермей, тып-тыныш өмір сүре біл. Досым, маркасын тағып қойшы жарай ма? Істетіп болған соң қайтарып беретін шығарсың. Мен несі есеп карточкасымен алсам да маркасын алып тастайлам. Біреулер сияқты емес. Бұл үнемдеу деп аталады. Әй! Қатып алыпсың ғой. Қатқаның не? Келісіп кетіпті. Айнаға қарап алып айтсаңдар бола ма? Сенің мынауың не? Галстук тағып келмедің бе? Сенде шашыңның бәрі желімге жабысып қалыпты. Қараш. Шаш үлгім керемет қой. Үйшау. Оо! Бәрің осында екенсіңдер ғой. Көп бол жолықпағалы. Көп болды. Мұна немені қара жарайсың. Қалайсың. Кешіп келдіңдер ғой. Енді жеткендеріңе? Сен әлі жауырақтай арқысың ғой. Келіңдер. Жақсы. Үшеуің неге кешігіп әзір жеттіңдер? Көпшілік, мұна үшеуің нағыз сендердің қызығатын адамдарың. Үшеуің айтыңдаршы, мектептен бері жұптарың жазылмаушы еді. Әлі солай келе жатырсыңдар ма? Солай ма, жігіттер? Неге үндемейсіңдер? Досым-ау, қызығатын несі бар? Ана сөзді қалай айтушы еді? Дұшпаныңның данышпандығынан қорқпа, досыңның иттігінен қорқ деген. Досты да абайлап таңдау керек. Дұрыс. Бір ғана мәтел айттым ғой, сонша күлуге тати ма? Мына екеуі әзіл қой екен, ә? Бұл екеуі құрған қақпанға түсін ғой. Бүгінгі басты кейіпкер үйшау емес пе? Сон айтам, сөйле. Шынымен, шау, еркексің, жарайсың ғой. Сен айтшы бізге. Сен қалай сылқымды қолға түсірдің? Шын айтсам, сол кезде бүкіл класс болып, соның соңынан жүгіріп едік. Тек сен ғана үндемей жүруші едің, айналып келіп, мынаған бұйырыпты. Жоқ, бұл мұнда тұрған ештеме жоқ. Тағдыр. Кәсібің кәсіп, қазір қандай жақсы істеп жатыр. Оның үстіне мына сылқымды қолыңа қондырыпсың. Енді саған не жетпейді? Бақыттан басың айналып жүрген шығар. Бақыттымын. Оны мойындаймын. Мен қазір сондай бақыттымын. Бірақ бұл бақыт деген сұлу сылқымды алумен көп қатысы жоқ. Сұлу болған жақсы әрине. Үйленесің, содан отбасы болып тұрмыс кешіресің. Кәсіптің тұрақтылығы маңызды, бірақ отбасы тұрақтылығы кепіл болмаса, бұл кәсіп дегенің құр сүлдер. Меніңше, сендер бақытты бір жақтылы қарайсыңдар. Бақыттың мәні неде? Ол айналып келіп, отбасыңна бас құрап семьялы болған соң, семья татулығы бәріне маңызды. Әйеліңмен бірге балдай тәтті сезімді сезіну емес пе, солай ма? Егер отбасындағылар бақытсыз сезінсе, өзімнің бақытты болуымның не мәні бар? Ол бүкіл отбасының бақытты болған, солай емес пе? Дұрыс айтасың. Алып қояйық. Сендер шеберіңдер, мен тазалық үйіне барып қайтайын. Мен де барып қайтайын. Бәріміз бірге барайық онда. Мұна сүмелегі асылды тегін қолға түсіргеніне мәз болып отыр. Сұлуды да қолына қондырды, енді несіне көлгірісіп отыр? Саған айтып қояйын, тек сен сияқты зұлымдар солай арам ойлайды. Сен кереметсің, сен керемет болсаң, адам артынан пышақ салар мен. Саған айтып қояйын, қазір сенің жағдайың өз істегеніңнің кесірі. Сен шәутеңді бақытты қыла алдың ба?
Künde tartkıştağın kanday kün ol. Ayelin için bir tiyin jımsamaysın. Eke oğun at kekilin kessiz bedindir. Ölsendir de barıs keliş asamayımız deyip jatır edindir. En nege ұрысып тұрсыңдар? Мықты болсаңдар саябаққа барып төбелесіңдер. Сен ана шөмен дегенмен араластарын түсініксіз деу. Ол сенің әйелің айтып қоймаса, фың-жың-жың қайдан біледі? Дәмханадан ол кетіп қалса, сен өмір сүре алмайсың ба? Сөзсіз барлық мәселені осында келіп тіреу керек пе? Екеуің де түсінбедім. Өздеріңнің мәселелеріңді мойындамайсыңдар. Сөзсіз жауапкершілікті елге итересіңдер. Қалай түсінуге болады? Айтыңдаршы. Сен де жырғап тұрған ештемең жоқ. Күн сайын отбасым үшін, балам үшін дегеніңмен жауманға суыққа бақтандың қазірші. Шаншан үшін одан қол үзу керек дедің. Айтшы қане, анау жақсы, мынау жақсы дейсің. Сен одан сұрадың ба? Сен қалай білесің? Шаншаннан айрылсаң, Уәң Шаншан жақсы болатынын. Дұрыс айтады. Сенімен айрылысқал сенің қателік өткізгеніңді көрмедім. Сенікі дұрыс, сенікі бәрі жақсы. Саған айтайын, сенің көңілшектігің үлкен қателігің. Сен барлығын ескересің. Сен махаббаттастың және мекеменің тәртібін ескердің, сосын жұрттың ата-анасының кеңесін ескердің. Өз атаңнан қандай көзқараста, оны да ескердің. Шаншанның саған деген сезімін ескердің бе? Соны айтам, сенің жүрегің нені қалайды? Бірде былай, бірде былай. Бұл жағынан сен Шаншанға ұяттысың. Сен оған тең емессің. Ұқтың ба? Тең емессің. Сен Уәң Шаншанға тең емессің. Жүрек. Үй жау басқалар қайда? Біреуінің әйелдері біреуінің бала шағасы телефон соққан соң асығыс үсігісі қайтып кетті. Иә. Бәрінен де сұлуымыз артық сияқты. Сені асықтырмайтын. Қалай асықтырмасын, бағанадан үн хаттан оның неше хабарлама жолдады. Мен үшеуіңді күтіп тұрғам. Қаншама уақыт болды кезікпегенімізге. Асықпай қайт, біраз отырып шейік. Иә, зорға бір кезіккенде біраз шейік. Жо-жоқ, бұлай шәуей жалғыз өзі үйде, менің қайтып баруыма тура келіп тұр. Үшеуің біраз отыра тұрыңдар. Бірақ тым кеш қайтпаңдар, үйдегілер уайымдайды. Жарай ма? Жақсы, мен онда кеттім. Сау болыңдар. Жарай, жарай. Кейін бас қосамыз ғой. Байқап жүр. Жүрдім, сау болыңдар. Бас құрып отбасылы болған соң, отбасы татулығы бәріне маңызды. Әйеліңмен бірге балдай тәтті сезімді сезіну емес пе? Егер отбасындағылар өзін бақытсыз сезінсе, өзімнің бақытты болуымның не мәні бар? Менің қазіргі ең үлкен бақытым ол бүкіл отбасының бақытты болғаны. Мен ғана соңына дейін шыдап тұрдым. Сол себепті сылқымның жүрегін жауладым. Мен ол сылқымның жүрегін жауладым. Адам бұл өмірде өзіне сене білу керек. Бетімізге жапсырған бетперден шешіп, шынайы бет бейнемізді көрсетіп жүргенде ғана нағыз адамдық қасиетке ие боламыз. Нағыз адамдық қасиетке ие боламыз. Даяша! Даяша! Яға, не тапсырыс бересіз? Неға, ондай қолданбай қойша, маған ер Даяша тауып беріңдер. Ішімдік мәзірін алып кел. Мырса, былай ғой, алдыңғы есепті жаңа жауып кетті. Есебін жауып тастаса, және ішімдікке тапсырыс бере алмайын ба? Сендердің бұл арадағы ең қымбат арақтың әр түрінен бірден әкел. Oh,
说了太久，抱怨着人生的一无所有，总觉得自己能承受，却一次又一次的让理由牵着我们走。曾经那份快乐悄悄地被香烟的味道带走，忘了放过几次手，也忘记回了几次头。握着手中的尊严，却早知已将幸福送走。直到春烟已老旧，或许才明白你我并未看透。像是条河流，勇往直前却看不到尽头。该走的都走了，该留的却一个没留下等候。我无意跟着你走，换来的却是多余的忧愁。或许是人生过了头，才明白爱情不过是两个人的所求。像是条河流，勇往直前却看不到尽头。该走的都走了，该留的却只留下一句问候。我无力再陪你走，你幸福是我最后的奢求。或许来生只是点也或许在人潮之后看见我为你停